Мен абай кезетте жарық көрген, WhatsApp желісінде тарап жүрген өзін Зәкәрия Жандарбек деп атаған адамның Серікжан Біләшұлы туралы өзінің батыстың үлкен жоспары қам қазақ жанашыры туралы деген етектей қаралау мақаласын оқып шығып, адам баласы біреуге жала жабайын десе, заңнан, құдайдан қорықпайды екен ғой деп жағам ұстадым. Аталмыш мақала иесі бісмілласын Серікжан Біләш қазіргі қазақ қоғамындағы күрделі мәселеге айналып бара жатқанын мойындайтын кез келді деп, Серікжанның асқан қабілет иесі екенін мойындай отырып, егер бұл мәселе ары қарай сағызша созыла берсе, қазақ қоғамындағы жіктелушілік одан ары ұлғая түсетіні белгілі болып отыр деп, Серікжан Біләшті ел жұртқа өте сүркейлі көрінетін образын қолдан сала бастайды. Ол қазақ қоғамы екі жікке бөлініп барады. Соның жанды дәлелі қазірдің өзінде Әзімбай Қалай, Ринат Зайытов сияқты қазақ қоғамына танымал тұлғалар Серікжан Біләшұлының уағызына еріп үлгірді деп алаңдауын ашық айта салады. Сонда Әзімбай Қалай, Ринат Зайытовтар Серікжанға жылан чарып алып, қате жолға кетіп қалған сияқты. Мына Зәкәрияның айтуынша, аталмыш тұлғалар Серікжанға еріп, оның сойылын соғып, қазақ қоғам арасында жек тудырып отыр дейді. Сонда Әзімбай Қалай мен Ринат Зайытов ел ішіне ірткі салып, нені бүлдіріп отыр? Ол айтады, Серікжан Біләшұлының жақтастарының үні бүгін тым ашты шығып жатыр. Серікжан Біләшұлы болмаса Қытай қазағы қырылып кететін еді. Қытай қазағы түрмеде шіреді деп ұрандатуда. Тіпті кезінде Сайрагүлді қорғамақшы болған Абзал Құспан мен Сәуле Әбділдақан қызын ағайындар табанға таптақ жоқ етуге бар деп, жалпы халықты бір шыбықпен қаралап масқара етіп отыр. Бұл айтқыш енді Серікжан Біләшті былай даттайды. Ол Мұхтар Шахановты тыңдамады. Керісінше Мұхтар Шаханов бастаған ақын жазушыларды тышқанға, сасық күзегінге теңеді. Қазақтың арына балаған осы тұлғаларды жоққа шығарды. Қазақтың руханиятын табанға таптаған адамды қалай қазақтың жанашыры деп айтамыз деп жан жағына сұраулы көз тастағандай болады. Сен әрбір айтқан сөзіңе жауап беретініңді ұмытпа. Серікжанның жақтастары сенше болғанда құрар қайшы болып тұр ғой. Сенше Қытайда 3 миллион қазақ зұлымдық көрген дәл бүгінгі таңда Серікжанды олардың өміріне араша түскен өтірік Қытай қазағын Қытай қырын алған жоқ дегенге сөзіңді сайдырмақшысың. Ал қазақтың ұлы ақыны Мұхтар Шаханов бастаған 15-16 адам Серікжанға арыз жазған кезде Серікжан Біләшұлы Мұхтар Шахановқа ренжіген жоқ. Қайта, сіз осы мәселе туралы теманы көтерген екенсіз. Енді қолға алыңыз. Мен сізге қолғанат болып жүрейін деді. Егер осы мәселені сіз ары қарай алып кетсеңіз, мен тауға барып қой бағуға дайынмын деп өзінің ақжарқын ойын ашық айтқан. Ал Серікжан Біләш айтқан тышқан ақын, суыр жазушы деген сөздерді Қытайдан келген әшейінде атағы таудай ел басына күн туған кезде әнге кіріп Қытай қазағы туралы бір ауыз пікір білдірмеген кейбір жеке басының қам қайғысынан аса алмайтын
ақын сымақ пен жазушы сымақтарға айтқан болатын. Серікжан Біләш оларды бір жағы қайрау үшін, бір жағы тышқан суыр құсап, інге кіріп жата бермей, Қытайдағы қазақ бауырларыңа араша келіңдер деп шақырған болатын. Мен өз басым Серікжан Біләшұлы осы сөзін айтқан кезде шығармашылықпенен шұғылданып жүрген едім. Серікжан Біләшұлы мынадай жанайғайын айтқаннан кейін рухым оянып, Қытай зұлымдығынан зардап шеккен қазақ бауырларымның тапталған құқығын қорғау үшін өз үнімді шығара бастадым. Серікжанның бұл сөзді Мұхтар Шаханов сияқты ұлы тұлғаға еш қатысы жоқ екенін өзі айтқан. Ол өзінің бір лекциясында бұны анықтап түсіндірген болатын. Сенің сөзіңше болғанда, ақын жазушыларға соқтыққан адамның барлығы қазақтың жауы болса, сен сөз етіп отырған Мұхтар Шаханов ағамыз біраз ақын жазушыларды топылы жалағыштар деп сөкті. Олардың біразы ел серкесі болған, баяғыда дүниеден өткен адамдар. Сенің сөзің бойынша болғанда Мұхтар Шахановты да ұлы ақын деп айтсақ қылмыс бола ма? Тышқан сасық күзеннен гөрі топылы жалағыш деген сөздің салмағы әлде қайда ауыр екен сен білесің бе? Тышқан сасық күзеген деген сөз жай теңеу ғана. Топылы жалағыш деген сөз жағымпаз, екі жүзді, сайқал дегенге саяды. Сен бұл мақалаңды күрделестіріп, Серікжан Біләшұлы батысқа жақтас болып, Қытайға қарсы тұрды дейсің. Қытай өзіндегі 3 миллион қазақты қатты қыспаққа алды. 500 мың қазақты түрмелерменен концлагерлерге жапты. Қытайдың бұл қылмысын Серікжан Біләшұлы батыстың адам құқықтарын қорғайтын ұйымдарға, Америка құрама штаттарына дейін жеткізді. Сенше Қытай бұл саясатын дұрыс жүргізді. Серікжан Біләшұлы оны қолдау керек еді демекші болып отырғаның айтпаса да белгілі. Сен Серікжанға көпе-көрнеу жала жауып, ойыңнан өрнек ойып, Серікжан қазақ мұңын батысқа шығарғаны үшін ұйғырдың азаттық күштеріменен бірлесіп жұмыс жасағаны белгілі болды дейсің. Қане пәкті? Қане дәлелің? Ұйғырдың азаттық ұйымдары ақш бастаған батыс елдеріменен тығыз байланыста екен деп Серікжан Біләшұлы қазақ мұңын ол елдерге жеткізбеу керек екен. Серікжан Қытай қылмысын ақш бастаған батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдарына жеткізген үшін ұйғырлардың азаттық ұйымымен бірге жұмыс істеген бола ма? Сен Серікжан Біләшұлын мен ойлағаннан да қауіпті халықаралық арандатушы екеніне көзім жете түсті дейсің. Рас, Қытайдың өзінен өзгеге ұлттарға өз ішінде геноцидтік саясат жүргізіп отырғанын бүге шігесіне дейін халықаралық деңгейге көтеріп әшкерелеген кім? Ол Серікжан Біләшұлы. Әлем елдерінде бірде-бір ұйым, бірде-бір журналист, бірде-бір саясаткер, бірде-бір жеке адам дәл Серікжандай Қытай қылмысын бетін айталған жоқ. Әне сондықтан сен Серікжанды
халықаралық деңгейдегі арандатушы деп Қытайдың сөзін қайталап отырсың. Сен Серікжан Біләшұлын еш дәлелсіз ұйғырдың азаттық күштеріменен бірлесе әрекет еткені белгілі болып отыр дейсің. Оған нақты мысалың қайсы? Серікжан Біләш ұлы сол ұйымдар арқылы қаржыланғаны жөнінде қолыңда құжаттарың бар ма? Сен біреуді сыртынан том пішіп, өз күмәніңді болған оқиға етіп соға беретін қайдан шыққан ертегішісің? ақш пен өзге батыс елдерінің, Орта Азия елдерінде Қытайға қарсы бүлік шығаруға мүдделі болып отырғанын білесіңдер дейсің. ақштың батыс елдерінің бұл мүддесіменен ата жұрттың Серікжан Біләшұлының қандай қатысы бар? Серікжан Біләшұлы Қытайдың жүргізіп жатқан қате саясатынан зардап шеккен, туыстарын жоқтаған оралман қазақтардың араша сұраған арыз хаттарын ақшқа, батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдарына дер кезінде жеткізгені үшін Серікжан Біләшұлы ақш пен өзге батыс елдерінің Қытайға қарсы бүлік шығаруға мүдделі болып отырғанына ортақтасты, үлес қосты деп отырсың. Бұндай жалаңды Қытайға барып айт. Сен біріне бірі үш қайнаса сорпасы қосылмайтын істі бір шыбықпен айдап жала жабуыңды тоғар. Сенше Қытайда құқықтары тапталған қазақтар мәселесін не? Батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдары назар салмау керек екен. Ата жұрт еріктілері менен оның басы Серікжан Біләшұлы көтерген бұл мәселені олардың ары қарай халықаралық деңгейге көтеруінің өзі сенің сөзіңше дәлел бола қалған екен. Сен Қытай билігінің Серікжанға қойып алған террорист деген сөзін ары қарай өзіңше талдап түсіндіргің келеді де Серікжан Біләшті Қытай қазағын Қытайдың жаншуына тікелей қатысы бар дейсің. Серікжан Біләшұлы Қытай қазақтар арасында уақабистік салапилік идеологияны таратушы екенін мен бұдан бұрынғы мақаламда жазған болатымын дей келіп, Қытай қазақтарының идеологиялық ауытқуына байланысты заңгер Алтайдың жариялаған жарқын жетінің лаңы және келесі қауіп деген мақаласын өзіңше көлденең тартып, Қытай қазақтар арасында кеңінен тараған жарқын жетінің қазақтың салт дәстүрі туралы жазған мақалаларынан кіріздейсің. Және Серікжан Біләшұлының 1001 сапар шығармасы сіздерге дәлелдейсің. Біле білсең, Серікжан Біләшұлы Шинжан қазақтарын үлкен қаржылық апаттан аман алып қалған. Қытайдағы кейбір алаяқтар ішкеріде қаржы пирамидасын құрып, бірдемде миллионер боласың деп қазақтың қалтасын жаппай қаға бастағанда Серікжан Біләшұлы басын бәйге тігіп, атойлап алға шығып, басына төнген қауіп қатерге қарамай, бұл тек елді алдау үшін құрылған
қаржы пирамидамыз екенін қазақтарға түсіндіріп, барлық Қытай сайттарына жариялап, елді жаппай тақырға отырудан аман алып қалған. Сен осыны дінге байланыстырып, Қытай қазағын дәстүрлі діннен айырды. Жастарды өзіне баурады. Өзіне бағанбағандарды боқтап, қорқыту арқылы өзіне тәуелді етті деп. Серікжан Біләш ұлына тонды аударып кигізіп, оны тағы қаралап отырсың. Сен өзі кімге жақтасып отырсың? Қытайдың коммунистік идеологиясына көпе-көрнеу сын айтқан Серікжан Біләшұлын неге осы құрлы жаман жеркеністетіп көрсетіп отырсың? Мақсатың Қытай коммунистерін жақтау ма? Оларға қарсы, оларға осы мақалаң үшін жағайынсу ма? Жақсаттану ма? Мен білсем, сен бұл мақалаңды Қытай баспасөз құралдарында қытайшаға аударып басқанда болуың керек. Сол арқылы Қытайдан қандай марапат алғаныңды бір Құдайдың өзі біледі. Сен Серікжан Біләшұлын Қытай қазағын екіге бөлді. Ел ішін екіге бөліп, бір-бірімен айтыстырып, береке бірлікке нұқсан келтірді дейсің. Сен бұл пікіріңді Серікжанға емес, өздерің Қытай диаспорасымыз деп жүрген қазақтарға айт. Сен Қазақстандағы тәуелсіз журналистер одағының мүшесі Тоқтар Жақашевтың бірнеше зерттеу мақаласына шүйіліп, атажұртты Серікжанды қолпаштап, біздегі Қытай жұмсақ күштерінің түп мақсатын зерттеп, Қытай шпиондары кім деген мақалаларын түбірінен теріске шығарып, тәңірлік дінді қалпына келтіремін деп, ел ішінде жік шығарып жүрген Тоқтар Жақашев пен уақабилік идеологияның уағызшысына айналған Ораз Әлімбеков сынды журналистер деп, оларды басқа қырынан жалалап, елге жаман көрсетіп отырсың. Сен айналып келіп, Серікжан Біләшұлын уақабыс дегенге сөзіңді сайдырдың. Оны былай дәлелдегің келеді. Серікжан Біләш ұлының уақабилікпенен тікелей байланысы барлығын жақында оны қорғамақ болған Оралман қарындасымыздың түсірген видеосынан дәлелденді деп, Серікжан Біләшұлын Асмановпен бірдей екенін дәлелдеп, Серікжан Біләш Қанапи масқабының өкілі деп пәтуа береді деп айтып алып, тағы бұл Серікжан Біләштің уақабилер өкілі екенін толық дәлелдеп береді дейсің. Сонда сен бұл сөзіңменен не айтпақшысың? Серікжан Қанапи масқабын ұстанған, ұстанғанмен біз оны уақабис деп танимыз. Серікжанды уақабис етпей, ішкен асымыз бойымызға дармайды демекшісің бе? Саған айтайын, сен Серікжанды қолдан уақабис етіп көрсете алмайсың. Уақабилік ағымды ұстағандардың сыртқы пішінінде, киім киісінде, намаз оқығанда намазға қалай тұратыны, Құран оқығанда қалай қарайтыны жөнінде формасынан ақ
белгі беріп мен мұндалап тұрады. Сен білмесең, мен айтайын. Уақабизм жолында жүргендер тегіс сақал қояды. Қылтадан жоғары келте шалбар киеді. Намазда көбінде парызды ғана оқып, сүннет намазды кешіктіріп оқиды, немесе оқымайды. Ат-тақиятты айтқанда соқ саусақтарын солқылдатып шығарып отырады. Намазда тұрғанда екі қолын кеудесіне қойып тұрады. Құранға қол жаймайды. Сені уақап істеп отырған Серікжан Біләшұлы өзіміз сияқты қанапи масқабын ұстанған жай намазхан. Киім кигені әдеттегі қызметте жүретін адамдар сияқты костюм, сым шалбар, галстук тағады. Ал онда сақал атаулы атымен жоқ. Сен бұл мақалаңда Қытайды мақтап, Серікжан Біләшті өз істемеген істегенді қойып, түсіне кірмеген істерді оған зорлап таңып, оны бастан аяқ қараладың. Сен Құдайдан қорықпайсың ба? Жалақорлық қылмыс екенін білмейсің бе? Меніңше сен өз атыңды жасырып, жалған атпен бұлмақ қаралау мақаласын жазып отырсың. Егер өз атыңмен қолдансаң, сен мұндай жалақорлыққа бармас едің. Алайда сенің сөз саптауынан Абай Кезетке бұл мақаланы жариялаған жеріңнен сені іздеп тауып алып, жала жапқаның үшін сотқа беруге әбден болады. Қала берсе, Алла тағала жалған куәлік етушімен жала жабушылар тозақтық деп айтқан болады. Сен Құдайдан қорық. Алайда қазақ Құдайдан қорықпағаннан қорық. Олар өзінің қалай жаралғанын, қалай адам болып жүргенін Алладан емес. Әкемнен өзім жаралдым, өзім адам болып өстім деп Құдайды қурай құрлы көрмейді дейді. Сол сөз саған дәлме-дәл келіп тұр. Алайда ең соңында сен де, мен де Алланың алдында тараздан өтетінімізді ойыңда мақтап сақтап ал. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.